Қайырлы таң, қазақ елі, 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 қазақ елі. Бізде дәл осы күн айдары. Иә, бүгін 21 маусым әлемде халықаралық йога күні аталып өтеді екен. Сонымен қатар халықаралық гүл күні де тойланатын көрінеді, сондықтан жақыныңызға гүл сыйлауды ұмытпаңыз. Иә, 21 маусымда халықаралық скейтборд және серфинг күні, сондай-ақ скейтерлердің ресми мейрамы барша әлемде тойланады. 1958 жылы АҚШ-та қазіргі скейтбордтың алғашқы прототипі пайда болған екен. Сондай-ақ 2020 жылғы Токиодағы олимпиададан бастап скейтбординг олимпиада спорттар қатарына енген және Париждегі алдағы 2024 жылғы олимпиадада да бұл спорт өз мықтыларын анықтайды. Енді балалар ойыны емес, бұл олимпиадалық спорт түрі. Ал АҚШ-та ұлттық селфи күні аталып өтеді. Дәл осы күні 2014 жылғы 21 маусымда алғаш рет атап өтілген, ол бірден танымалдылыққа ие болып әлем бойынша тарап кетті. Иә, сондай-ақ бұл дәл қазіргі сәтте ұялы телефондар мынау соның жады ең көп толатын суреттердің бірі. Иә, және де қауіпті суреттердің бірі деп те айтуға болады, өйткені күн сайын осындай түрлі оқиғалар селфидің кесірінен болып жатады. Ал дәл осы күні әлемде болған даталарға келетін болсақ, 1893 жылы Чикагода қаланы тамашалауға арналған әлемдегі тұңғыш айналма дөңгек пайда болған екен. 1900 маусымда суретші Казимир Малевич өзінің әйгілі қара квадрат туындысын жазған екен. 1940 жылы академик Қаныш Сәтбаев атындағы геологиялық зерттеулер институты да дәл осы күні құрылған. Ал 1995 жылы Абай энциклопедиясы жарық көрген. Ал Қазақстанда болған тарихи оқиғаларға келер болсақ, 1824 жылы Қарағанды облысындағы Қарқаралы қаласының негізі қаланған күн 21 маусым. 1918 жылы Жетісу газетінің алғашқы саны жарық көрді. Басылым қазақ, ұйғыр, дүнген, өзбек және татар тілдерінде шығып жатты. Иә, сондай-ақ 21 маусымда дүниеге келген тұлғаларға тоқталсақ, 1962 жылы рок-музыкант, әндер авторы, суретші Виктор Цой дүниеге келген, ол кино рок тобының негізін қалаған, сондай-ақ «Ине» деген түскен фильмі Алматыда таспаланған. 1956 жылы белгілі қазақстандық гитарашы, композитор Болат Сыздықов дүниеге келген, Мюзикола тобының мүшесі болатын. Иә. Yeah. Алдағы уақытта міндетті түрде әуе толқынан Мюзикола тобының орындауындағы тамаша әнді тыңдаймыз. Ал сіздер Қазақ радиосымен бірге болыңыздар.